елімізде мыңға жуық кәсіпорын жұмысшыларына жалақы төлемеген мемлекеттік еңбек инспекторлары осындай дерек келтіріп отыр айтуларынша ел аумағындағы кәсіпорындарда тексеріс жүргізілген сөйтіп 954 мекемеде 24 мыңнан астам жұмысшыға маңдайтер ақысын төлемеген анықталған оларға жұмыс берушілері 5 жарым миллиард теңгеден астам ақша қарыз қазір еңбек құқығын сақтамаған кәсіпорындарға жүз миллион теңгеден астам айыппұл салынды әрі арнайы кесте жасалып жалақы соған сай төлене бастады